Біркен араб әмірліктерінде екі жаңа министрлік құрылатын болды. Олардың бірі халықтың бақытты болуына жауапты болса, екіншісі дін еріктілігін қалыптастырмақ. Бұл туралы елдің үкімет басшысы Мохаммед Әл-Махтум твиттердегі парақшасында жазды. Оның айтуынша, бақыт жөніндегі министр мемлекеттің барлық жоспарын, бағдарламаларымен, саясатын қоғаммен ұштастыра білуі керек. Ал екінші министрлік басшысы дін еріктілігін әмірліктегі басты құндылыққа айналдыруы тиіс, ал ел президенті премьер-министрдің бастамаларын қолдап отырған көрінеді. Әл-Бактум бұған дейін 6 министрдің орнына жасы 25-ке жетпеген 3 қыз бен 3 жігітті тағайындау туралы да тың ұсынысын жасаған болатын. Оның ойынша мұндай қадамнан кейін мемлекет жаңа уақытқа тез бейімделіп, заманауи талапқа сай дамуға жол ашады.